me dice che per voi ci siamo qui. Жәркеннің тыны Көкшетауда мырзаға мақта жүргенде маған жазған хаты бар еді. Жолдасы ғой, жан жолдасы. Қой бақтырып қойған ғой. Сонда Жәркеннің айтатыны бар, қой бағып жүр дегенше, ой бағып жүр десеңші. Қойны қонсын өлімге қоймағып жүр десеңші. Ой бәрекет. Тон сұрас па, Жәркен аса көріне ұқтақын болды бір күнде. Бұл күнде. Талай рет мына сыйлықтарға ұсынды амалғанша. Озып келе жатады да соңғы ойнағыма келгенде құдайбердінің кебін киеді. Оған Жәркен кінәлі емес әрине. Оны бағарамаған біз халық бұйырып кінәлі. Ал енді міне мен Әрімғазыны құрметтейтін бұның да ой етектен тартатын жағдай көп болды. Мына арғы беттен келді деп мына қайта Алматыда кеңсіріп қойып отырды. Мына ауданға барсаң қатайып кетеді дүние. Белсенділердің не көкесі ауданда қазір. Содан бөген ауданы мен қай аудан еді оңтүстіктің. Сор ауданнан асырмай тыңдып тастаған ғой оны. Паспорт бермей, куәлік бермей қысқан. Содан куәліктің өзін келгеннен кейін бір 15 жылдан кейін алыпты. 17 жыл. Сол мөлшерге. Ал енді ол өз алдына біздің бір сорымыз ғой. Қазірге дейін солай. Қазақстан мемлекеті тәуелсіз мемлекет. Арғы беттен келген, ауып келген адамдарға қонмағыз көріп беру деген жоқ. 5 жыл, 10 жыл ғана инсан тақты. Оны пара табудың, ақша табудың көзін айналдырып алған. Сатылады куәліктер. Міне, мен оған көзім жетті, мен оны жеттіп көзім жеткізсен айтып отырмын бір жаманды айтып тұрғанда. Осының бәрі, міне, соның бәрін бастан кешті біздің әрін қалды. Сонда да бой бермей, тесіп шықты ғой, асфальтты тесіп шыққан. Тазы тойында да атына бір ғой, тіршілік деген, көк шөп секілді асфальтты тесіп шығады дейді. Сол секілді Әрімғазыға рахмет, бүгін мен 75 жасында жақсы келіп отыр. Көп мына бағада білесіздер, рахмет жаңағы осындағы шапан жауып, медаль қадап жатқан, ештен кеш жақсы дейді. Мына еңбектің төленгені жақсы, ол басымызда бар. Ел алып жатқан медальдан, ел алып жатқан неден құрбандық болу өте қиын тиеді дейді адамға. Оны өз тәжірибемізден білеміз. Әрімғазы 75-ін құтты болсын. Жаңағы жасай бер. Сенің арадағы жаңағы етектен тартылған, жаңағы аяққа тұсау салынған, тұзақ салынған жылдардың есесін қайыр. Сенің әлде жасай беруге қақың бар. Жемейтін әлі таусылған жоқ сені. Жасай бер, менің тілегім осы. Әрімғазы ағамыз кезінде дүниежүзі қазақтар қауымдастығында жұмыс жасаған, сондықтан Алматы аталған ұйымның Алматы бөлімінің басшысы Ахметов Серік ағамызға сөз беруге рұқсат етіңіз. Қадірлі ағалар, жиналған қауым, мына дүниежүзі қазақтар қауымдастығының ісін айтпас бұрын әлекеңменен сіздер енді тарихтың басқа қызметтерін айтып жатырсыздар ғой. Телевидениеге келген кезінен бастайын. Мен ол кезде 80 жылдардың аяғында Қазақ телеарнасының қоғамдық саяси редакциясын басқарамын. Айтан аға бар. Әлекең 89 жылы біздің телеарнаға келді. Ол кезде өзі қазіргідей көп арна жоқ. Сонда тілші болып істеді. Сонда өзінің бойынан сөмкесі үлкен әлекеңді бірінші көріп әңгімелесіп айтысып жаңағы бұл кісінің жаңа айтып кетті ғой ғұндар заманның тарихын жақсы білетін адам екенін бірден біліп журналистер енді қағылез ғой бәріміз сыйлап кеттік бірақ бұл кісі сол заманда жаңа қабдеш ағамыз айтып отыр ғой сол толқында бізде лито деген болады
сосын кейін партияның несі деген болады. Соның барлығына қарамай, ал біз енді сол тапсырмаларды орындап жүрдік. Бұл кісі 90 жылдардың басында Шымкент облысына барып, бір ауданның әкімінің бұлықшылықтарын шығарып, қабар жасап кетті. Қабар ефирге бармай қалды. Сонан айтыс тартыс болды, ол әкім төрағаға шыққан, енді жерлестік деген бар, нелер бар, бірнеше түрлі. Сондай кездерде Қаймықбай ақыры басын имей, бір жылдан кейін өзі қолымен арыз жазып, телевизордан кетіп қалды. Маған оған шыдай айтқан, мен бұлай өтірік сөзді айта алмаймын деді. Сол әлекең міне бүгін 75-ке толып отыр. Елдің азаматы, сол кездегі ішінде бұғып жатқан үлкен білімді мынау тарих институтына келіп шығарды. Біз одан саяси жүйе бастадық. Мына дүниежүзі қазақтары қауымдастығына кеңесші ретінде қосқан үлесі де көп. Енді қазір жуықта осы қауымдастықтан ел аралық ел жұрт деген журнал шығып жатыр. Оның үлкен жаңағы есі бар, мәні бар. Сол ел жұрт журналы қауымдастық бар. Сонымен бірге тағы да қорлардың дейлері бар. Дәлиға Жарылқасов атындағы әдебиет пен өнерді қолдау қоры деген. Осы қордың ең алғашқы медальдарының, алтын медалінің бірін әлекеңе енді сөзді көбейтпей тапсырайын деп тұрмын. Рұқсат етіңіз. Барлықтарыңызға денсаулық тілеймін, творчестволық табыс тілеймін, амандықта болайық, әрекеттің абыройы арта берсін. Құрметті ағайын туыстар, келесі құттықтау сөзді әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университетінің Орталық Азиядағы өркениеттерді зерделеу ғылыми зерттеу орталығының директоры, тарих ғылымдарының докторы, профессор, Қазақстан ұлттық ғылым академиясының құрметті мүшесі Ұмарбек Талас ағамызға сөз беруге рұқсат етіңіз. Біз бастықтарымыздың қолын тимейді. Берекет Кәрібаев екеуміз тарих этнология факультетінің атынан ұлттық университеттің келіп отырмыз. Факультеттің деканы Түркияда командировкада жүр. Оған байланысты енді мен бір екі ауыз сөз айтып қазір Берекет Кәрібаевқа берейін сөзді. Бұл кісінің тарихшы әрі әдебиетші екенін ескеруіміз керек. Үшінші саласы бар бұл кісінің. Аударма саласы. Яғни тарихшы әдебиетші аудармашы болып шығады. Ал енді қайсысы басым деп айтатын болса, тарихшылар үшін тарихшылығы басым, әдебиетшілер үшін әрине әдебиетшілігі басым шығар. Сондықтан осында осы саланың адамдар қатысып отыр. Әлекеңнің енді тарих ғылымдағы сіңірген ең үлкен еңбегі менің ойымша мына Түргеш қағанатының бүгін шүгесін анықтап бергені. Түргеш қағанаты әлекеңе дейін қазақтың мемлекеті болған жоқ. Қазақ халқының ата бабаларының мемлекеті ретінде қабылданған жоқ тарих ғылымында. Өйткені ана Мичуриннің, Гумиловтың жазғандарында бәрі түркі тілдеріне байланысты терминдер, атаулар бұрмаланып кеткен. Әлекең мынау бес түрік дұлу, бес мүшелі мекендеген аймақтарды салыстыра келіп, мына бес түрік дұлулардың қазіргі дулаттардың арғы бабалары болатын дәлелдеуге тырысты. Осылайша Түргеш қағанаты шын мәнінде қазақтың алғашқы ата бабаларының мемлекеті болып шықты. Бұл әлекеңнің мен ойлаймын тарих ғылымына қосқан өлшеусіз деңгейі және кейінгі тарихшыларға бағдар бағыт көрсетіп отырған үлкен ғылыми сүбелі үлес тарих ғылымына болды. Әлекеңнің осы Түргеш қағанаты туралы және түрік қағанаттар туралы еңбектерін
бір сөзбен айтқанда, бұл тарих Қазақстанның ежелгі тарих ғылымын дамытуды 50-60 жылға алға барып тастаған еңбектер. Үлкен әлекең Қытай деректерін оқи алады, түрік деректерін оқи алады. Міне соның пайдасы осы жерде тиді. Ал енді менің тағы бір айтайын дегенім, әсіресе әлекеңді мен аудармашы ретінде жоғары бағалаймын. Мына ұлы хан империясының тарихы деп аталатын екі томдық еңбек, бұл тарих ғылымында төңкеріс жасайтын еңбек. Байелдин Өгөлдің еңбегі. Әлекең осыны аударды түрік тілінен. Қазір Ресейге барсақ, ресейдің тарихшылары айтады бізге. Хронология деген ғылым дамымаған дейді. Ешқандай дерек жоқ дейді. Міне, құн тарихынан деректер бар екен, ол біздің ата-бабамыздың тарихы екен. Осы екі томдық аударма арқылы әлекең бізге дәлелдеп берді. Әлекеңнің мынау Шинжаңдағы бауырларымыз шығарған Қытай жылнамаларында қазақ тарихының деректері деген екі томдық еңбектегі аудармашылық қызметін де бағалауымыз керек. Гумилевте бәрі бұрмаланып жазылған, өйткені ол Бичуриннен алған Қытай тілін білмеген. Мен Гумилевтің қатесін қалай түзейміз деген мақала жазып отырмын. Бір ғана мысал келтірейін. Ағам қаған деп жазатын күлтегіннің тасындағы қапаған қаған бар ғой. Кім ол қапаған қаған? Гумилев оны Мочижо деп жазады. Мочижо деген түріктің сөзі емес пе? Өйткені Вичурин солай жазған. Бөкшор оның шын аты. Қапаған қаған атанған шын мәнінде. Міне осындай біздің тұлғаларымыздың атындары бұрмаланып кеткен тарихты осында Нәби жәнініміз отыр. Анау сырттан келген бір екі азаматтар бар. Моңғолиядан, Қытайдан, Нәби жән сияқты. Солар да осын түзетуге күш салып жүр. Ал енді тарих жөндеп алуымыз керек. Атаулар мынау Дархан інімізде отыр, үлкен академияны басқарып. Атаулар, түркі атаулары бұрмаланбау керек. Кім ол Гумилев точно Кляшторный деген? Кляшторный осында келді. Сұрақ қойдық біз Кляшторныйға. Қандай түркі тілін білесіз дедік. Мен Москвада да кездестім Кляшторныймын. Бірде бір түркі тілін білмеймін деп өз аузымен айтты. Не татар тілін, не қазақ тілін. Әрине сондықтан осындай бұрмаланулар болады. Енді әлекеңнің айналысып жүрген мына ежелгі тарих біздің қазақ тарихшыларының арасында ежелгі түркі дәуірімен айналысатын адамдар саусақпен санарлықтай. Өте аз негізінен Қытайдан, Моңғолдан сырттан келген өзіміздің бауырларымыз болмаса, біздің тарихшылардың бұл мәселеге түсіп атқан емес. Ал енді осы тарихтың шалалығын пайдаланып, жазылмағандан пайдаланып. Кейбір данышмандар шықты, тырнақшаның ішіне алайын. Сіздер оқыдыңыздар ма? Мұхтарқан Оразбайдың 15 өтірігі деген мақаласын. Міне жалған ғалым, профессормын деп, жалған құжат алып алған. Әлекең ұзақ уақыт осыны әшкерілумен айналысты. Ақырында менің ойымша сол Мұхтарқан тарих ғылымынан қашып кетті ғой деймін. Сау болам. Үлкен көрінбей. Ал енді әлекеңнің дағына басқа мынау Өмірбек Байгелді деген мүйізі қарағайдай саясаткер ағамыз бар. Сенатор болып қана болған жоқ, республикадағы екінші адам болды. Сенатты басқарды. Сол мынау Ливай деген Қытайдың ақын қазақ қыламын деп Қытайдан келген бір екі ақын бауырларымыз бар, атын атамай ақ қояйын енді. Өздеріңіз біліп отырсыздар. Ливайды қазақ қылып, қазақтың ішінде дулат қылып масқара болған. Осындай бізде осы Өмірбек ағамыз сияқты тарихқа қатысы жоқ адамдар көбейіп кетті тарихта. Осы Өмірбек Байгелдіге тойтарыс бергені ашық хат жазды. Мен оны қолдап жаздым, екеуміз қосылып жазғанымыз бар тағы.
Өмірген маған тұрсқан бұл біледі. Екеміз дағы дулаптың ішінде бір атадан шымыр деген. Соған қарамастан, жаңағы менің досым маған қымбат, шындық одан да жоғары демекші. Әлекенгі қолдан мен де мақан жазым. Осы Ливайда үлкен кітап шығарды мынау, қазақ барат деген баспа. Қазақша өлеңдер. Қалыңдығы 4 өлімі ондай. Қазақыламыз деп көп әрекеттенді. Енді мынаны ойлауымыз керек. Қытайдың көрнек тұлғаларын қазақыла беретін болсақ, ертең Қытай бізге айтады, ой, сендер бәрі Қытайдан шыққан екендер ғой. Онсыз да, иә, алып Қытайға бірігін келді. Осыны ойлауымыз керек қой. Біздің өзіміздің абайымыз Ливайымызды бірнеше рет ораламай ма? Абайды айтамын. Ливайдың бізге керегі не? Ливайды Абайдың алдына шығарып қойды. Неге шығарып қойды? Ливай түркі дәуірінен ғой. Хронологиялық жағынан Абайдан ілгері тұрады. Міне өзім масқара болайын деп отырмын. Қазақтың классик ақындарын санаған кезде. Менің ойымша мынау әлекеңнің осындай жарты бабалы ақылдыларын білесіздер. Күшті өте мықты етін ауырып, өзек әңгімелер тарап Оспан Батыр тергеген деген сияқты. Онда ақтап алды әлекең. Әлекеңнің осындай өткірлігі бар. Мына біздің бауырларымыз бар. Компьютерде анонимный атпенен сені балағаттап жазады. Кімнің балағаттап жазып отырғанын білесің, өзінің атын қоюға қорқады. Ал енді әлекең ешкімнен қорқады. Тарихи шындықты жоғары деңгейде ашып қойды. Сондықтан да мен ойлаймын, бұл әлекеңнің азаматтық тұлғасын көрсетеді. Әлекең сияқты адамдар қазақ тарихына керек. Әлеке, енді айтайын деген соңғы бір сөзім, осында Қытайдың тарихшылары келген бірнеше жыл бұрын. Олар мына Орта Азияның тарихын бірігіп жазамыз деген сияқты сөздер айтып әңгіме көтерген. Сонда қазір олардың мектебінің оқулығында Балқаштан бері қарайғы жер Қытайдың жері деп жазылған екен. Соны мынау әлекең өздерінің көзінше осында сөз алып трибунада Қытай тарихшыларына сол жазғандарын ашық айтып оларды сынап, сонда олар жымың-жымың етіп күліп тұрады. Жауап бере алмады ешқандай әлекеңе. Жаңа айтып отырмын, Нәбижан Мұхамедхан мына ислам жеменей досым отырып тағы анау неде Евразияда істеп жүрген қаржауғой деген Монғолиядан азаматымыз бар. Енді бір кісіні ағамызды атамай кетпесек болмайды. Зарлыхан қинаясұлы тарих ғылымында үлкен үлес қосқан. Әлекең Зарлыханға байланысты мақалалар жазды, қолдап жазды, қорғап жазды. Ал Зарлыханның мақалалары білесіздер, Шыңғыс хан туралы, Жошы хан туралы үлкен зерттеулері бар. Соған қарамастан біздің қазақтар тарихты оқымай, бұрмалап Шыңғыс хан қазақ деп шулап жатыр. Ал енді Шыңғыс хан әрине қазақта, моңғолда қалыптасқан тайпалық ұлыстық заманда өмірге келген адам. Ол кезде халықтар қалыптасқан жоқ, тайпалық ұлыстық деңгейде өмір сүрді. Сондықтан оны белгілі бір халыққа жатқызу меніңше тарихта қиянат болады. Міне әлекең осыны түсінген. Зарлыхан ағасын қорғап жазды, қолдап жазды. Осындай азаматтарды қадір қасиетін білуіміз керек деп ойлаймын. Мына әсіресе сырттан келген осында менің екенім отыр, мінекей Зиябек. Зиябекті мен өте құрметтеймін. Зиябек ресейден елім жұртым деп Қазақстанға келіп отқан азамат. Қазақтың тарихына жанашытын адамын, оның қадырын білетін адамын. Өйткені көп орыстың ортасында өскен адамын. Орыстың ортасынан зорға құтылып, Қазақстанға қолын зорға жеткізіп отырған адамын. Бұл қазақ тарихын әрқашанда қолдайды, оған күмәнім жоқ. Мұны осындай адамат, мен оны Дархан Қыдыралиніміз бүкіл түрік әлемінің академиясын басқарып отырған. Осындай азаматтар отырған кездерде әдейі айтып тұрмын жаңағына. Мынау біз Дархан Зиябек, біз сырттан келген осы Монғолиядан, Қытайдан, мынау Парсыдан келгендер де бар, бірінсіран исламнан басқа қарындастарын білер дегенде. Осы азаматтардың еңбектерін қолдауымыз керек, қорғауымыз керек.
Өйткені бұлардың еңбектері өте бағалы, құнды. Мысалы, мына Ислам Жеменидің Мұхаммед Хайдар Дулат туралы аудармасы қандай бағалы, құнды. Оны біздің партышық шала білетін бір әнілеріміз жамандайды жатып. Сиырдың құйрығы деп жазған дейді. Ол заманда сөздер дөрекі болды ғой. Қолдан сүрегі болды. Махмұт Қашқаридің мен студенттерге ұсынам үш томдығын. Сонда Махмұт Қашқаридің ішінде тола еркектің жыныс мүшесі қазақша. 11-ші ғасырда. Әйелдің жыныс мүшесі қазақша. Мынау секстеп жүрген Еуропаның сөзі сол алдында айтылған біздің сөзіміз екен. Махмұт Қашқаридің еңбегін Асқар Егеуаев оқыған. Қарасаңыздар, тола бағалы сөз. Бұған сөздерді айтуға ұят болғандықтан артик сияқты санада сақталған ғасырлар бойы. Мінекей, сондықтан да ол дәуірдегі сөздерге біз қай түсіністікпен қарауымыз керек. Қазіргі заманның көзімен қарауға болмайды сөздерді аударған кезде. Міне соны Әлімғазы бауырымыз түсініп, мына аудармалар арқылы бізге құнды еңбекке қосты. Әліге енді сізге ұзақ өмір тілейміз. Енді жадыңызды мөлшерлеп айтпай ақ қояйық. Мынау қабдеш ағамыз отыр ғой, бір үлкен ағамызға жүзге келіңіз дегенде жүзден басқа жас жоқ па депті. Ал енді ұзақ өмір сүріңіз, алла қолдасын, осы інілеріңіздің ортасында қоршап отырған аман есен жүре беріңіз. Мына біздің ақсақалымыз отыр, уахаң. Уахаң паспортында 94 жаста. Ол өтірік, уағаның шын жасы 97-де, өзінен сұрайдыш, 97-де келді. Уағаң, әнді мінекі келіп отыра, әнісінің қолдан.